Қайырлы күн оқушылар. Қазір бізде математика сабағы. Бүгінгі сабақтың тақырыбы су біздің басты байлығымыз. Өткенді бекіту. Бүгінгі сабағымыздың оқу мақсаты қосудың ауыстырымдылық, терімділік қасиеттерін, көбейтудің ауыстырымдылық қасиетін тиімді есептеулер жүргізу үшін қолдану. 2-3 амалды жақшалы және жақшасыз өрнектердің мәнін табу. Олай болса, өткен сабағымызды еске түсірейік. Еске түсіру үшін мына сұрақтарға жауап береміз. Бірінші сұрақ. Өрнектердегі амалдардың орындалу ретін ата. Екінші сұрақ. Амалдардың орындалу ретін анықтай аласыз ба? Үшінші сұрақ. Есептерді орындау қиындық тудырды ма? Сұрақтарға жауап беріп болсақ, мына өлең жолдарына зейін қойыңыздар. Су жүргізер тіршіліктің тамырын, су жоқ болса тіршілік тамам, бауырым. Судың біз біле тұра маңызын, көп болған соң ұмытамыз қадірін. Иә, балалар, су көп болған соң қадірін білмей жатамыз. Біз суды үнемдеп, пайдалануды жадымызда сақтауымыз керек. Себебі су тіршілік көзі. Мына суреттерде Қазақстанның ең ірі су қоймалары берілген. Су қоймалардың тереңдігін табу үшін кестедегі өрнектердегі амалдардың орындалу реті бойынша өрнектердің мәнін тауып, әр суретте қандай су қойма бейнеленгенін анықтау қажет. Оқушылар, өрнектерді шығарып болсақ, тексеріп алайық. Я, су қоймалардың тереңдігі бойынша бірінші бұқтырма су қоймасы, тереңдігі 84 метр. Екінші Қапшағай су қоймасы, тереңдігі 43 метр. Үшінші Шардара су қоймасы, тереңдігі 26 метр. Оқушылар, алдымыздағы өрнекке келетін болсақ, бұл жерде біз амалдардың орындалу ретін білуіміз қажет. Сол ережені пайдалана отырып, өрнегімізді есептеген болатынбыз. Енді бірінші есепке келетін болсақ, бірінші біз 2-ні 9-ға көбейтеміз. 100-ден көбейтіндінің мәнін азайтып, 2-ге қосамыз. Амалдарының орындалу ретін қатаң есте сақтап орындау барысында ғана біз өрнектердің мәнін тура табатын боламыз. Мына сұрақтарға жауап берейік. Өрнектердегі амалдардың орындалу реті жөніндегі ережені қолдана аласыз ба? Жақшалы және жақшасыз әріпті санды өрнектерді шығара аласыз ба? Оқушылар, бүгінгі сабағымызды одан әрі пысықтау үшін мына тапсырмаларға назар аударамыз. Өрнектерді салыстырыңыздар, олардың қандай ұқсастықтар мен айырмашылықтары бар. Бүгінгі сабағымызға үй жұмысы. Оқулықтағы 11-ші беттегі номер 5-ші есеп. Өрнектердегі амалдардың орындалу ретін анықтап, мәнін тап.